Mahallemizdeki 17 parağa 431 milyon 500 mın somlık 17 parağa krediler ajıratı için ısınıs berdi. Jäne bir marta assalamu aleykum deymiz. Kojeliden bir emes mağan iki apa müracaat berdi. İkeu mana apanın kiyuwi qaytıs bolup iki kızı bar. Şimdi bunun bu üyünün yalnız özü turadı. Yalnız özü. Üy şifrinin jağdayı şunday bolupdı. Köşege keletin bolsaq, köşenin adı 40 let 20 2 dedi ma? 22 dedi. Bunu jağdayın köşetemiz bir arada. Bunu ağaçları uje sınıp tamam bolgan. Tamam bolgan. İşki yaray jağın ötüp tuttu dedi. Mümkün emes bolup jağın ötüp alır dedi. Strašniy bolup atır. Ne qaray dedi jaqqa. Bir arada. Dedi ana bir tesis köset jürüş ne. Tesis. Üydün işine kirip kettin tesis. Bilesiz ba? Tesis üydün işinde. Mına jaqlarda da ana astın bär mine atsızay bolup su üstünde. Atızday bolup atır, suğargandai bolup kirip tümde. Көрдіңіз ба? Bu жерге айтқан мен кентамилленге де кіргізбеймін. Темір дәптерге де кіргізбеймін. Ешқандай саған көмек жоқ деді. Со екі қиналған шаңыраққа жәрдемдеріңізді сұраймыз. Еңіс Ермашев сізден со екі шаңыраққа жәрдемдеріңізді сұраймыз. Üstünden de pişir alırsan mı? Ağaçları sınıp, ağaçların bir şirip sınıp olan. Bu ayaklarını bir göstereyim, kez yakınla göstereyim. Bu yerin uğulu da uca tamam olan ekip. Damkom sizge ne kıl dedi apa? Бірінші мәртебе жәрдем сұрап бардым. Дым болмаса мен мына кентамелленген деп жұмыссыздығым себеп. Дым болмаса осы жағдайдан шығып кетуге жәрдем бердім деп бірнеше мәрте бардым. Енді коммунал төлемдерім, олардың қарыздарын енді айтсам ол өз алдына бір не болады. Енді мынаған жәрдем сұрап барғанның өзі сенің 18 жастағы қызларың бар, пропискіде тұрады. Солар құрмет берсін. Солар бағу керек сенің. Олар тұрмысқа шығып кетті, қазір бір өзім жасаймын. Бір өзім тұрамын, ешқандай нем жоқ, мүмкіншілігім жоқ. Қазір наным зорға тауып жеп отырмын, шынын айтсам. Ол сізді қазір кентамелленгенге кіргізген жағдайда да бәрібір мынаны істей алмайсыз. Иә, оған енді мен... Шипрдің жағдайын мен өзім шығып көрдім жоғары жағын. Мүмкін емес, тесіктері бар екен, тесік ішке ағатын. Ауа ішке жаңбыр өтеді. Аты суарғандай болып тұрды үсті. Кәдімгі су деген алдын жайылған міне мынандай болып тұрды. Одан көп су аққан ойылып ойылып тесік тесік болып қалған потолобустан ағып тұр ма? Ағып тұр да үйден де далада жаңбыр жауса үйінде де жаңбыр жауып тұрады. Дауыл болса енді қорқам мыналар ұшып кете ма деп. Ол мен ұшса өзім атызыма түссе мен қорықпаймын. Ай түссе сына қойсын деймін мен да енді ол табиғи заң қой дауыл болғаннан кейін бірақ біреу басқа біреуге де зиян келсе осылар міне сол мен тағы бір затты апа сіздің не қылайын мысалыға қатты дауыл болған өзі мүмкін емес шіріп жатыр да жаңа көрдік ағашлар сынып жатыр мынандай апа бұны ұшып кеткен жағдайда біреудің басына түссе біреуді өлтірудің қаупі бар бұның оны айтсақ бізде сказка болып қалады да қазір біреудің машинына түссе машинаның үстіне түсті дейік та ападан көреді жауын самал ұшыра қойсын ападан көреді оны біреу істеп беретін үйінде еркек адам болмаса аналар туырлайтын еркек адам болмаса сондай қатты қиналған шаңырақтарды жәрдем беруіміз керек қой керек емес жәрдем беруіміз керек Жеңіс Ермашев хакім мырза тағы бір мәрте айтамыз бір мәрте бірі емес екі апа мұражат берді екі апаның да аварийный болып тұрыпты үйінің ахуалы жаңағы ағашы жарылып жатыр бір күні екіншісі міне мынандай трещине беріп болған үйінің бәрін трещине беріп болған төбесінің шифрлары деген мүмкін емес тесік тесік сенбесеңіз маған сенбесеңіз мен өтірік сөйлеп тұрған болсам егер келіп тексерсін
bir jardemçi jiberin, körsin. Bul temir dep terdede joq eken, sizge hiç qanday jardeman bermeymiz. 18 jaşqa tolmagan qızıñız bar dedi ma? Sol tolgan dedi. Qızlarıñız bar, bağu kerek. Sola bağu kerek dedi. Onam özining şağarağı bar. Özining şağarağı bar, turmusqa çıqıp ketken. Misalğa men hazır birinin kızını alıp oturman dey men. Birinin kızını alıp otman. Men kaynapama ya kaynatama jardem bere almayman. Özimniñ ham menin problemam bar. Ona ballar bar şolar. Bar. Bala bağu aŋsat emes. Pampers degen palon sol. Barına keletin bolsaq вообще qiyin zat. Ondan bala şaqası bar, içip jeyi bar. Başqa da problemalar. Üyde qanday zat bolsa olarda da sonday problema bolat. Sol qate bolsunday qiynalğan şaqaraqlarga qol körsək, qol üşü kömegimiz berik. Mine prezidentimiz qanşa neler çıxarıp atıp da prezidentimiz. Sol qiynalğan şaqaraqlarga jardem berik. Mınau tadbir mert aytamın. Tadbirkarlarımızı qollap quvatlayıq deyip. Usunday adı qiynalğan şaqaraqlarga kredit ajıratıp berik. Kredit ajıratıp berip ayaqqa turıp ketuvine jeñilletilgen kreditler qanşa kreditler ajıratıp berilip atır bankte. Jeñilletilgen kreditlerin tür türü bar. Solarına jardem berip usapanı ayaqqa turuvuna jardem bersek so Ramazan ayında sawap iske qalas. Oturgan ornımız pastayanı oturmaymız o jerde. Bugün barmız, erteŋ joqpız. So siz oturgan waqtıñızda usunday jumıslardı istep qaldı dep osu üyge jardem berseniz men sizni maqtap qayta-qayta maqtap çıxaraman. Jeñis Ermaşov Hakim Mirza körip otqan bolsañız bir adamı jiberip usunu üyin istep beriñizdi sizden soranamız. İşten apadan tağı bir apamız bar eken sonmen сөйлесіп толық мамат. Аяғыңызда не бір не бар ма? Аяғым күйім ауырған кезде үлкен адам еді ғой енді ол. Жатырған адам соны көтерем қарасы отырған. Кроватқа жатқанмын. Соған қарап жүргенде диземді бір ауыртып алдым. Содан кейін аяғым асыңда қасатын болды. Бірақ емделу мүмкіншілігім жоқ. Ешқандай себебі жұмыссыз ба, сыртта ешқандай кірісім жоқ. Адамдарым көрпе төсегін тігіп беремін, сөйтіп отырамын. Басқа еш нем жоқ ешқандай. Субсидияға машина сұрадым, берілген жоқ. Секторға айттым, барып. Жақсы дейді болғаны. Мына коммунал төлемінің жәрдем сұрадым, ешқандай не болған жоқ. Ептеп өтіп-бүтіп қысқасталған кезде үлкен қызымның қайнатасы ақша беріп газымды қостырып алды. Газыма 2 миллион қарызым бар. Күйім қайтып болғанда газсыз отырып едік. Сол газсыз болса да сол ептеп енді намазға ептедік. Мереке. Қазір газ бар ма? Қазір газ бар. Сөйтіп жалғап алдым. Бірақ суым қарыз. Ептеп тоқты да ептеп төлеп атырмын. Өзім азғанда түскен ақшадан төлеп сөйтіп. Адамдардың көрпе төсегі кесе, соны тігемін, сөйтіп күн көремін. Оған басқа дүние емес. 6 айлық жәрдем пұлы. Қанша табысты болса? Енді бірде 200 мың табам, бірде 100 мың табам, бірде ұлыма болмай тағылады. Тек ішіп жеуіңізге тоғыңызға жетіп отыр. Свет газды 6 айлық жәрдем пұлы алдым. Сол кезде содан өткерім. Ендігі жағында ол да таусылды. Сол, міне, мен өзім халықтың ішінде қиналып отқанын көріп шыдай алмаймын да. Шыдай алмаймын. Сондай мен тағы бір рет айтайын. Сондай қиналған шаңырақларға жәрдем берін хотя бы. Бар енді көріп отырмыз. Кем тәмелленгендерде кімдер отырыпты? Машина бар, нан, үйі бар адамдар отырыпты. Ондай емес. Ондай затларды мен тексеретін болсам, мағыр не? Тексеретін болсам. Бір талай адам нормально үй ремонт істелінген, кем тәмелленген мен деп отырыпты. Міне, кем тәмелленген деген сондай болады. Кем тәмелленген деген. Хотя бы сондай шаңырақларға жәрдем берін. Менің сөзім сізге ауыр тимесін. Сізге бәрібір юристсіз, сауатсыз, оқығансыз, Ташкентте оқыған шығарсыз, басқа жерлерде оқыған шығарсыз. Біздер оқымасақ та, сол затқа ақылымыз жетіпті. Сол затқа ақылымыз жетіпті. Біздерді күн алауыңыз мүмкін. Хакимиятты жамалады, тағы зат қылды деп. Біз сіздерді жамалап атқан жоқпыз. Халықтың қиналғанын сондай міне көріп отырсыз. Көрпе төсек тігіп 200 мың тоғыман деп отыр. Кешегіде азғана жәрдем берген. Соған тоғына төлеген. Со Жеңіс Ермашев, Хакім Мырза жәрдем беріңізді сізден өтінеміз. Келіп бір адамды жіберіп дистрибьютор қиналған жаңалық. Көріп біз аяғы ақсаңлап жүріпті. Сол қайта осы неде көрпе тігіп, оғырақым не тұрыпты? Тамақ істеп, тамағына қиын, тамақ жеу керек,
газын төлөө керек, суун төлөө керек, тогун төлөө керек. Ар адамга баары кыйын, эч жерде жумушта жок ашане. Жалгыз өзү. Жалгыз өзү. Буну темирдептерге ямаса кентамелинге киргизүү керек. Биринчи үчүрөттө. Жөн. Мен бит бир түшүп. Ал апа, энди шаар араса отурмуз ба? Жаабына түгөлөн көрдүк. Тесик, мына жерде тесик бар экен, ана жакта да тесик бар экен. Нерге тиршини берип атыр энди. Ар угуллар белгилүү чыгар. Ага. Угул белгилүү. Мен жерде кишилде азана жарыктарын сыбап койгондон кийин садака бергенде азгантай болсо да көрүнбөсүн деп сыбап койду, жогон билинбей турду. Бирок арасы мына бирталай кол көрөтүндөй жарык бар. Энди мына далада жаңбыр жаса үйүмдүн мына жерлеринин баарын өтүп кетеди. Баарлык жерде мен коркатыным, мына токка да суу тийсе өтүп кетем ба деп да коркам да. Соган энди бир эмес бирнеше бардым. Хакимге бардым, алдына кире алмадым. Бир эки ирет каттасап кеттим, ошо ремонтка жардам берим деп. Жоопта жаңагыдай болуп келе берет. Бизде сондай өздөрүбүздө не жок, каржы жок. Кавендер болсо жардам берем десе изи жок. Эч ким кабыра алмайт. Энди ал хакимге не кыла алмайм. Энди мисалы өзүбүздүн апайым не Данком Гүлай Менбергенова. Мен неше убакыттан бери эмне иштеп атып, Данком болуп жатып, бир келип кала ханизден кабыра алган жок. Кашан мен калк кабыл алганага барам. Махалла фонддон жардам сурадым. Соон барганымда башка да жардамдар сурайм. Сол кезде барып келеди, көрөдү. Ол кездери енді үйдегі ағамыз қайтыс болмасын алын төсек тартып жатыр еді. Тек соны сол кезде келді. Қазір ұлыма келіп атқан жоқ, хабарымызды алмайды ешқандай. Сол кеше тек 20 март күні жаңағы жалғыз басты деп продукт әкелді. Болғаны тек сондай кезде бір көреміз бұл. Басқа кезде көрмейміз ол кісіні. Алдын 800 мыңнан ақша ажыратып берді. Одан берілген жоқ. 800 000 менен 1 миллион берді, бірақ сол 800 000 менен 1 миллионды неге алдым, жағдайға түстім, шынын айтқанда. Не себеплі ол жағдайға түстім? Барсам, барған жерімді айтады, маған, саған дейді, 1 миллион бердік, болды. Саған 800 000 берілді, болды, жәрдем берілді дейді. Мен одан артық не қылып атқаным жоқ, басқа да жәрдем бердік, дауласа атқаным. Маған мына жағдайдан шығып кетуге жәрдем беріңіз, мен үйімде жаңбыр өтіп атыпты, менің қайымнан хабар алдым, мен үйімде адам мынандай болып атыпты, адам жатыпты, екі қызым жұмыссыз, күнделікті нәпақа табады, ешқайда жетпейді, мен қиналып атырмын, айтқанмен бәрі ешкім тыңдап атқан жоқ, келген жоқ. Тек айтатын, Тұрсынбетова Сұлханның алдына кірдім, шаңырақтарменен шұғылданатын мақала бойынша. Ол да сөйледі. Замира деген не бар екен, фамилиясын білмеймін. Ұмытып та тұрмын, фамилиясын білмеймін деп аға айтайын ақшы. Женсовет бар, хакиметте оған бардым, күйім қайтыс болды, мен сондай жағдайдамын, тұрмын жағдайым қиынырақ болып тұрды, маған ақмай болса да бір жәрдем берім деп айтқанымда, жағдайыңыз келсе садақа берім, жағдайыңыз келмесе бермен деп жіберді маған. Сөйдеп айтты. Сондай дәрежедегі сөздерді естім, енді ол Данкомға барғанымда бір мәртелік жәрдем сұрадым. Тым болмаса жылына дейін көмек берің, бір мәртелік жәрдем. Тым мына не болса садақаға бір азғантай көмек болар еді деп едім. Саған жәрдемге не қылмайды деп. Жаңағы тиісті емес десе, сенің социал жағдайың жақсы деді. Ешқандай саған жәрдем керек жоқ, 18-ден өткен қызларың бар, солар бағады. Ал онда 18-ден өткен қызларым бар болса, олар тұрмысқа шығып кетті, мен жалғызбастымын. Енді жәрдем бересің бе? Иә, қызларым бар пропискіде дейді. Ал онда пропискіде болса, қызларым дедім, онда қызларыма жәрдем бер, субсидияға машин бересің қызларыма. Тігіншіліктен оқып атыпты деп, біреу оқыды, карантин дәуірінде оқыды. Биржаны жібергеннен, бірақ сертификатын алмадық. Себебі хүнерментке кіргізіп, мен оның несін, взносын төлей алмаймын да. Соған не қылдым да, мен төлей алмаймын дедім, сертификатын бермей ақ қойым деп, сөйтіп, ол кейіндеді, осы сертификаттан ала алмай қалдым. Енді соған жәрдем ретінде бізге машин берің десек, яғни сен қызларың үйінде тұрмайды дейді. Біресе былай сөйлейді, біресе былай сөйлейді. Мен ешқандай не қылмайды. Сертификатын алды. Сертификатын өздері жазып береді, биржа болғаны ол. Соған неше мың төлеу керек еді?
Ya hünermentke kirgizemiz deydi ol. Hünermentke ağza bolsa men ay sayın zorsun tölüyüm kerek ta. Hünерменттин bu ondan tölüйтин жагдайым жок себеби. Bir minimalini. Al kaysı vaqta? Sol kezde 270.000-da. Al kaysı 270.000-da? Kay vaqta, kaysı dәwirde bir minimalni qanday bolsa sonday tölüp barayım. Ты знаешь, стаж. Стаж есепланатта. Стаж и потом айлык. Бул каяктан өзүн жейтүгүн тамагына акчасы жок. Сол достор мен 270.000-да төлөй алмаганда азыр мен. Калай мен калай киргизбейди муну? Калай жардам бермейди? Там страшный зат бул не? Конечно. Бул келип үйдүн ушундай жагдайын көрүп турду да. Не положено деп айтат. Не положено деп айтат. Өзүм эстим. Лично өзүм. Мен ушундай жагдайын көрүп турду да. Неге ар жагын көрмөйдү, төбөн неге көрмөйдү? Мына жолдун бери капталы шамал төгүлөгү экен. Шамал төгүлөгү экен. Энди айталык да эмес ул. Мисалга шамал менен ушуп, анерге түшсө, бирөөнүн машинасын үстө жыпырып тастаса, он төлөй алмайт апа. 270.000-да төлөй алмаганда кызынын окууна мен мисалга түгүшүлүккө 270.000 төлөй алмаганда азыр не? Бирөөнүн машинанын үстүнө түшсө, машинасы неше миллион? 130 миллион. Комнатлар 130 миллион. Сен боласың. Потому что это сразу идёт. Он уже үйүнө жабысып баслайт. Ушундай кыйналып отурган убактында, азыр кыйналып отурган убактында мен өзүм доосум көтөрмөй коёюн деп ушундай не кылып отурмун. Мана голусум сондай өзүм мен катты не кылган кезде ушундай катты чыгып кетет доосум. Катты жаным ашыган кезде сондай ушуп кетет. Балай видеолор мен көрөрмөндөн биледи. Дым басын сөйлөймүн. Бирок ушундай катты кыйналып аткан шаарактарды көрсөм, шыдый алмай кетем мен да. Сол жардам берүүн, сол неден сурайбыз? Үкмөт башчыларынан сурайбыз. Главный бул жерде кентамилинге киргизүү керек биринчи кечеретте. Киргизүү керек, киргизмөө керек эмес ал. Сиз азыр кимден нааразысыз? Мен бул еще ауру айтпайды, не говорит надо. Жүрө алмайды, көзү көрмейді. Мен енді... Енді больницаға жатуы керек, несі жоқ, ақшасы жоқ. Все платное, жағдайы жоқ. Бірақ хакімнің сайтына осыдан бір 2-3 жыл бұрын жағдайым жоқ, емделуім керек деп жаздым. Оған жауапты Есемұрат Бердах деген жаңа неміс жауап берді болғанда. Ол хакім сайтына жазудан пайдасы жоқ екен деп кейіннен не қылдым. Өзім сонда шешімге келдім да, бірақ домкомға бардым. Домкомнан бірінші болып, қай жерге барсаң да, қай жерге мысалы жәрдем сұрап барамын, барған жерімде домкомға байланысады да. Мен депутат Айларгүлге де кірдім алдына. Жәрдем берің, мен күйеуім сонда ауырып жатыр. Маған еш зат не қылмай-ақ қой дедім. Мен мына үйім жағдайын не қылмай-ақ қой, көрмей-ақ қой дедім. Мен күйеуім ауырып жатыр, соны дедім, группаға шығаруға жәрдем берің, аяқ қолы істемей жатыпты дедім. Соны онлайн шығарып берім Қазақстан пропискасына Өзбекстанның гражданствосы бар бұқарасы деп. Сонда сол кезде де домкоммен байланысты. Сен сондай адамың бар ма, жағдайы қандай? Сонда сұрады. Енді қалқаллауханаға бардым. Ол да домкомнан не қылды. Орашай Мырзамұрат ағаммен сөйлестім. Ол да домком арқылы. Қай жерге барайын? Кейіннен награндар жәмиетіне бардым. Ол да домком арқылы сұрайды. Барған жерімде тек домкомнан сұрайды да мен жағдай. Домком 18 өткен қызлар бар, социалдық жағдайы жақсы, тұрмыс жағдайы жақсы дейді да, соны менен барлық зат отказ бола береді. Мен түсінбеймін сонда не, бұл домком шешетін болса, домком неге халқынан хабар алмайды? Домком сонысының барлығын, солардың махалланың райысы дейді. Солардың бәрін, жағдайдың бәрін өзі көру керек, жәрдем ретінде не болу керек деп ойлаймын мен өзім де, жеке пікірім. Енді бірнеше мәртебе жәрдем сұрап бардым. Хакімиятқа да бардым, қалқаллауханаға да бардым. Президенттің виртуал қабылдауханасына жаздым, сектордан келді, көрді. Апа жәрдем береміз болғаны. Январь айында келіп кетті, содан бері жоқ ешқандай нәтиже. Ешқандай нәтиже жоқ. Білмеймін мен не істеймін. Қағазда жәрдем берілген, бірақ сізге ондай... Қағазда жаңағыдай айтатыны сізге жәрдем беріледі болғаны. Жәрдем беріледі болғаны. Әмеле жоқ. Қағаз жүзінде жәрдем беріледі дейді болғаны басқа. Тек бір келіп кетеді айтуы, бір келіп кетеді. Сондай, қазір енді міне суым қарызым бар, налогым қарыз, мусорым да қарыз даже. Мусорым мен бір өзім жасаймын. 6 ай болды бір өзім жасап отқаныма үйімде. 6 ай болды, бірақ 4 адамға мусор жазып қойды.
Yılda pratikte 3 adam. Sonra tamkom müze mesela ne bu kırık ko. Sonra nişan adamga tüle batıp da bu nişan adamga tüle kırık. Solardan ben hesap sanağın damkın bilu kırık ko. Kat kırık bilu kırık. Ama ben barsam aytatsam dama boyunda keldi. Kazırgı zamanda kazırgı internet kazırgı mana ne deydi mana ne bar bolsa ne de kezde mana internetke kirgizilgen ne zaman kezinde damkom dama boyunda keldi dama boyu köterip jüretin zaman ba o saykes kelmedi bu burun baya 20 yıllık dağı zatta aytıp turmagan da dama boyunda köterip keldi. Электронный все дома. Да, назад. А домовой, анықтайтын болсаңыз, ана компьютерден ашым, көрім дедім. Мен білмеймін мен, мен өзім компьютершім кесін сол кезде көрек дейді. Енді сонда мен компьютершім іздеп бір баруым керек, домкомды іздеп бір баруым керек. Кім жауап береді оған? Кім ол жерде жұмыс істейді? Мен түсінбедім оған. Ешқандай. Бұл зат халыққа мұрағат ететін зат емес та? Halka müracaat ettiğin zaten biz hükümet başçılarının istep beru kerek mecbur. Bunu istep beru mecbur. Ol halka müracaat etip blogerler alıp çıkıp onu körsetip tarqatıp ne mınday qılu kerek, mınday qılu kerek deyin zaten biz bu. So, hakimiyattan kelip usını istep beru kerek. Usında qıynalan şağırıqqa jardem beru kerek. Apa siz qosımça qalasız? Aytam. Мына нені жақында ана нені көрдім да телевизордан біздің махалкомның несі председателі не алған екен сөйтіп айтып отыр да кеше көрдім кеше түніменен ұйықтай алмадым это вранье қалай ол наторы сөзді айтады ұлы ма біздер неде көрмейміз оны бұл өзіміздің көшемізде или че бұл айтуы сондай таңнан бастап шығады екен махалленің бәріне кіріп шығады екен да не ғыл ұлымы көрмедік это вранье дейді мына адамдарды мынандай қамбағалшылықтан шығарып жатырған где қайерде вот прямое доказательство дұрыс па вот из за вранья мен ладно вранье человеку очень было тяжело вот мы были вот здесь все спасибо нашему народу вот спасибо нашим соседям они помогли. Вот человеку плохо было, скончался человек. Только соседи, здесь ни домкома, никого. Звонили несколько раз, не было домкома. Соседи помогли, соседи у людей на лекарства деньги кое-как хватало. На еду говорить уже нечего. По идее, да? Вот отношение к человеку какое? Вот она не даст соврать. Люди собрались, уже когда были этот самый похороны, пришел наш домком, уже похороны собирались выносить. В это время ее мама, старый человек, да мать же, переживает же, она одна остается. И домкому сказала, ал, мына қызымызға қарап тұрым, бір өзі қалып тұр, ал сондай жағдайда, мен өзім білем, жәрдемді берін деп не алған ғой, мен өзім білем. Сіз сөйлемең. Сіз менің бұқарам емессіз. Ауа, сіз менің бұқарам емессіз. Сіз сөйлемең деп айтты. Это вот, вот человек вот такой, понимаете? Это человек, это дамку наше лицо, наши махали. Если он наш защитник, он наш этот, он должен уметь же разговаривать. Она не умеет разговаривать. Простой пример, я сама лично ходила. Сын заболел. Заболел, после этого отлежал в больнице, дали этот бумагу, короче, что он действительно, справку, что он действительно лечился, потом еще два документа и сказали, ксерокопию снимите, отнесите домкому, вам единовременную помощь дадут, ему дают, да, сейчас остальные льгот нету, он бесплатные лекарства будет выдавать. Ладно, я, естественно, это все сделала, пошла в домком, ей отдала. Она и вот сказала, вот так, мне сказали там вот медики, врачи вот так. Она мне швыряет назад эти мои документы. А, чё, какой-то доктор знает, что ли, мою работу? Чё, здесь доктор будет это вот?
Я что ли виновата, что твой сын заболел? Причем тут я? Я ничего не знаю. И я вот стала как вкопанная, не знала, что делать. И я потом забежала, это женсовет, крик услышала. Я, естественно, идите в свой кабинет. А потом говорю, вы что кричите? Почему вот такой крик? Вот она говорит, что она нормально обращается. Она ненормально обращается. Это благодаря тому, что я еще человек более этот, сдержанный. Я не знала, куда сидеть. И я пошла пожаловаться. После того, как пожаловалась, еще у меня муж больной, тоже инвалид третьей группы, у него бессрочное этот, никакого этого, ни о чем не... Ребенок, инвалид с детства по зрению, вообще никакой. Ладно, я тоже промолчал, ладно, не это самое, не буду, если есть. Пойдешь к ней, она ничего не знает, что не спросишь. С Ташкента, когда была пандемия, всем помощь оказывали, с Ташкента позвонили. Меня спросили, у вас сын есть, который этот самый, инвалид с детства по зрению? Да, есть. Вам какую-нибудь помощь оказала Кимет? Нет. Ну, вообще, что ли? Нет. А вы, я говорю, да, я написала заявление, но они не знают, когда дадут. Тогда пусть письменно вам сообщат. Я завтра, сегодня вечером я вам позвоню, вы мне номер этого скажете. И если что, отправите по этому, по WhatsApp. Я, естественно, сказала, ладно, пришла в Акимет, в этот домком. В домкоме никого не было, на похоронах сказали. Ну, я через телефон созвонилась, сказала вот так, мне сказали этот, чтобы я письменный, вы приготовьте, если мне не дадите письменный, я должна отослать по WhatsApp. Ладно, буквально через час мне позвонили и сказали, идите в банк, получайте. Единовременную помощь по 165-му этому положению там или как закону для этих жителей Арала. Аральский регион, это Каракалпакстан и Хорезм. Единовременная. Два минимальных. Вот только после этого, а так я вообще не взяла. Вот отношений к человеку совсем нету. Вот она говорит, что она участвует. Какой она участвует? Человеку кушать нечего. Вот сейчас она без единой копейки. Эту помощь, которую вот, тоже не положено было, не интересуется. Мы пошли досконально. Спасибо пенсионному фонду, этому, как его зовут, Сейлбеку. Он посмотрел в этом компьютере и сказал, откуда у нее превышает, откуда у нее идет, что в бирже. В биржу дала домком, на что она самозанятая, она сама, две дочери, хотя они не живут здесь. Вот. Какое отношение? Это зарплата считай, значит, ей не положено. А тут ничего такого нет. Потом в биржу пошли мы, вот не самозанятые же, вот не это самое. Вот она сама свидетель. Убрали, после этого положено стало ей. И человек на 380 тысяч живет, да? В день, в месяц. Вот. На что будет человек жить? И еще больная, она на работу, например, ладно, на работу еще что-то. У нее ноги, она уже ходить не может, глаза не видят. И знаешь? Оно біздерін көрермендердің арасында орысша түсінбейтіндер бар, мен қысқаша қылып түсіндіріп өтемін. Қысқаша қылып түсіндіріп өтемін, апаң айтқанларын. Дамкомнан деп отыр. Ешқандай жәрдем болып отқан жоқ. Барлығына жәрдем беріп отқан қоңсылар деп отыр. Қоңсылар жәрдем беріп отырды. Дәрісіне дейін жәрдем беріп отыр дейді. Қоңсылардан ешқандай дамкомнан жәрдем болып отқан жоқ дейді. Және көшені аралап шығатын алдында бір телевизордан шықты. Сол видеолар бар ма? Бар, бар. Нақалесе, онда мен ұсыны доказать өтсеме, аты фамилиясы кім? Ембергенова Гүләйім екен. Көшені бірмей-бір аралап шығады екен, ешқандай көшеде көрмейміз деп отырды. Және неге маған бақырып сөйлесең деп көкірегіне итеріп қағаздарын беріп жіберіп отқан ұқсайды. Ол вообще ондай неге туыр келмейді? Адам деген оқыған адам әсте түсіндіріп айтады. Сондай. Ол мұғалім тем более. Мынандай болып отырды. Мынандай болып отырды. Ол көкірекшілік деген ондай басшы адам ешқандай жараспайды. Көкірегіне итереді дейтін заман ол баяғы заманда қалған.
Ondan sonra kayta özüm neye beru kerek? Özüm üstüne yazıp beriniz kerek. Просто менің не қылып атқаным емес та, бір не қылуым мүмкін, сен қате осындай жерлерді қате істеп қойдың. Андай болу керек. Ақыл беріп атсаң, не болса не өлдім. Мынада нем жоқ, бірақ ойдетін етпеу керек негізі. Дұрыс. Бізде бұл просто бізде тәрбиеміз мынандай да, біздің әкелеріміз та, осы баяғы заманда не, үлкен адамға сөйлеме, не қылма. Вот это біздерде бар елі. Түсінесің ба, бала? Не ғыламаймыз біздер. Ауа, например, біздер не ғылама, біздер ғамалтейм. Сондай, да? Болмаса, мен да білемін оны. Қой, не ғылмай қой. Бір ауында тұрамыз қой. Сондай несі. Сон, бірақ болмау керек, по идее, че? Болмау керек. Но біздерде сондай не бар, да? Мен ұлыма, я вот, мен виноватпын ба сен баланың ауырғанына. Это в прошлом году болған. Содан кейін апармады, маған апар деп айтты. Мен не болмадым да, енді ладно, это самое, неге бардым? Финоделға. Финоделда маған апар деп сөйтіп ана Бердаққа звонить еткен, сондай-сондай. Неге документ алмадыңыз? Кейін бармадым, потому что мен ұлыма, если честно сказать, барғым келмейді домкомға. Вот честно, барғым келмейді. Мен ұлыма баяғыда да бармай тұрған едім, мынада вообще барғым келмей қалды ғой. Вот до такой степени. Ты что такое? Еще айтады ғой кезде, мен бердім ғой. Это что она со своего кармана? Да? Өзінің қалтасынан берген деп. Мен бердім ғой. Это неправильно. Даже вот енді ана кімнен соседка наша скажет, мен печать ұрдым ғой. Вот такое слово тоже говорит. Да, понимаешь? Вот сондай сөздерім бар. Айтады ол адам саған не да. В общем, ұлыма, я че это самое, мне че обидно, вот я вчера посмотрела вот это все, и все наглая ложь. Это все неправда. Натура. Бір сөзі не болмайды, да? Я не понимаю, конечно, как можно вот такого человека, я, конечно, это раньше было. Ну, за три года, да, вот там вот посмотрели, да, как мусор. Видели, да, мусор? Говорят, нет у нас дети молодые. Куда идти, мама говорит? Куда? Никуда здесь нету, действительно нету. Почему нельзя, вот там старый этот есть, как называется, банк был на Гагарине, да? Старое здание стоит возле этого. Почему его нельзя там ту, эту площадь и построить какое-нибудь здание, чтобы там люди отдыхали? Пусть там будет библиотека, пусть там как типа спортзал, пусть играют в этот, в теннис играют люди, пойдут. Вот просто кто здесь живет? Или сделайте еще одно это самое, пусть там кинотеатр будет. Да огромная эта площадь. Почему нельзя сделать? Можно. Там, где мусор, где садик, вот мусор, видели, да? Да, вот. Да, видно. Там тоже можно сделать. Для детей можно сделать. Почему нельзя сделать? Можно. Я, конечно, не знаю, но должно быть. Да, у нас стараются, у нас сейчас чисто стало. Да. Я заметно, очень даже много делается, но вот такие люди, как вот Ембергенова Гуляем, они тянут наоборот. Нету никакого сдвига нету. Это не только я скажу. Я вот в этот написала, там лайки посмотрела, 28 человек. Это кто читает, у кого есть. Не просто пишут. А у Пембичетку. Да, написала я. Я написала. Да, и еще что хочу сказать. Я не от того, что или она плохая, то нет. Но ты человек пришел работать, да? Он наш защитник. Дұрыс па? Да? Защитник. Мы у него... Мы у него должны пойти новое законодательство. Она должна знать. Она приходит к ней. Білмеймін. Чего не спросишь? Білмеймін. Қазір сұрайын дейді. Я не қазір. Қазір сұрайын. Я қазір сұрайын. Қазір мұражатқа барсаң. Қазір сұрайын. Білмеймін. Білмеймін. И что такое? Она наш, этот, как его, наш судья, наш защитник, наш, она должна знать все документы, не мы. Мы вот читаем, мы знаем. У нее спрашивают, она ничего не знает. А что тогда? Сондайма, дейді, біздерден сұрайды. Сондайма. Барамыз, мұражатпен барамыз, сондайма, дейді. Оған біздер білмей, сондайма, дейді. Ондай қыл, біздер енді ол кісіні арқа сүйеп барымыз керек қой. Біздер қорға деп барымыз керек, біздер ол кісіні қорған болып көруіміз керек. Ондай емес ол, сондайма, білмей, оған айтатын. Балама единовременный помощь берді тұғо, екі минимальный берген, да? И енді ана банкының несі бар ма, кассирі, тазадан келген адам, да? Сөйтіп екі ведомств берді, да?
Содан алып көрүм деп своя фамилияны. Карасам, энди эки ведомость, карасам бир ведомостьте 4 минимальный. Бир ведомостьте 2 минимальный. Несправедливость. Почему? Мен сурадым мен финотделді. Неге? Комиссия бар екен. Комиссия сол решает, оказывается, кому 2, а кому 4. Я говорю, так не должно быть. Даете? Одно выбирайте. По 3 минимальные тогда всем дайте. Екі адамға. Екі минимальный, екі адамға. 4 минимальный. А потом, ауру адам емес, мен таныйм у адамларды. Не целевое назначение. У адамлар ауру емес. Мына, как его, үйе не оған, как его, вот тем кеткен, это взрыв болған, үй, соған. Нет, ладно, я не против. Это же не целевое. Это совсем другое, это по другой статье идет. Это медицинская помощь. Сондай статьядан, да? А вот совсем басқа. Өлген адамларға да помощь береді, мынаның күйеуіне бермеді, беріп жатыр бірақ. И тоже мына статьядан. Потому что өзі айтты. Тәлінкесі қайтыс болды, соған бере жақпыз. Поэтому жетпейді деп. Не по этой статье? Мен сұрап барғанда саған бір мәртебе жәрдем берілмейді деді. Другим дает, да. Да, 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 да. Мен өзім лично естім. Соны мен де видеодағында айтып кеттім даваны. Көріп отырсақ, жаңағы үйлерін ремонт істенген, сондайлар кем тәрбиеленген бар. Бірақ енді ондайлардың бәрін не қылып шығаратын болсақ, не болып кетеді да, бірақ сонда да енді көрініп тұрды да, қатты қиналған шағы. Оборотны жәрдем бермейді. Поддержка ету керек, поддержка ету керек. Азғантай бір не қылса, чтоб адам сүйенсін саған, чтоб не қылсын, не болсын. Мен балдарым уже вообще против. Маған бүй дейді, мама дейді, қай аққа бармасаң дейді, сен сөзіңді сөйлемейді. Жұмысқа екі ода этот несі бар. Біреу закончил пен колледж, біреу мед колледж. Еш аққа жұмысқа не болмады. Тағы отырмыз. Қосымшалық кетейін де, мен өзім бүгін көзіммен көргенімді біргелікті ұстазымызбен бірге барды. Жағы видеодан Данкомызды мақтанға видеоларын көрдік де өзіміз. Бірақ ол видеодағы менен мұна шынай өмірде екеуін қоссақ бір-біріне туры кемейді де. Ол енді айтып атып та көп затларды мен бәжеріп қойдым, көп қызметім сіңді ауылымызға, ауылымыз гүлендіріп қойып болыс деген еді. Бірақ біздер өзіміз сол мәселеде үйреніп шыққанымызда онда емес екен. Әмі жерім мұсыр. Мұна халқымыз біне жәбірі көріп атқан адамларымыз бар, жәрдем бермей атқан халқымыз бар. Ол бір адамды, бір адамға көмек беріп, әнеме істедім, әнеме адамнан сұра деген болмайды ол негізінде. Көресіз бе, бәрлігін теңге көреміз керек. Көрмейсіз бе, бәріне бірде істемейін. Егер қолыңыздан келмей ме, бәріне істемейін. Онда сіз Данкомдықта мәрт Данком деген мәртебеге лайық емессіз деп ойлаймын өзімше. Мен, например, еще бір зат айтайын да, біздің мына махалламыз үлкен, по идее. Мен анада да айттым. Махалламыз 2 есе, 3 есе басқа махалладан үлкен. Сіз Гүлайым апа деп айттым өзімде. Ау, не қылы, жазы, давайте көмектесейік, не қылайық. Соған мен, например, халқы көбірек болса, мына материальный помощь нелер бар ма, олар көбірек береді. Сой, несіне қарап, санына қарап. Не? Ондай жоқ. Өзі халық үшін бір не қылу керек қой. Азаяды қой адам, например, қанша көп берсе, сонша адамдарға не қылады, тарқатады, адамдар не қылмайды. Әбеді болмайды адамларды. Өпкелемейді, ау, бері қатыр қой деп. Дұрыс па? Соны айттым мен, у тебе народы полно. Давай жазайық, мен көмектесейін, ақылымды үйретейін, куда идти, че надо делать, қандай мені қағазды жазамыз, ау біздер істедік, біздер да білеміз, түсінеміз. Давай. Нет. Просто человек не хочет идти это наперекор, да? Там не наперекор, там требовать надо. Требуй. Ноябрь айында бардым, декабрь айында бардым. Декабрь айында, октябрь айында бардым, ноябрь айында бардым, декабрь айында барып. Ақыр соңында зорға дегендер ерістім. Көшеге, көшемізге телеграмдарға ламшқы қойдыртып беріңдер. Қайта-қайта бара бердім, бара бердім. Ақыр соң тек келіп өзімнің үйімнің қасында телеграмға ламшқы қойдыртып бердім.
Оған. Сондай не еді? Бар. Бар. Бар болған айту керек, сонда жағып береді. Это что такое? Сол көше ашқанда адам, соның лампышкасының бар жоғын білмейді. Көшені қақтың нұрлайды сонда ол да. Сол сұраудың жауабын беріп көрсеші өзі. Светті содан, вот далада свет жоқ, ұлым, қазір шығарсыз көресіз. Нету, вот она попросила, у нее включенный. А у нас бара бер, үшіншісінде аты сонды зорға жатты. А сіздердікі там ана неде, оғылда вообще, уж потом вообще выключился. Сол аралықты айттым мен, мына 7 март пен Берони көшенің ортасында бір 7 или 8 телеграм бар, соған қойып берім деп бардым мен. Керек болса жазба түрінде жазайын дедім. Көп болса бір арғы Берони мен Шконенің ортасында 3 бар, біздің аралықта 4 бар дедім. Соған қойып берім дедім. Я ақыр соңында бара берген соң, бара берген соң деп өзімнің түсіме ғана қойып берді. Енді ол әркім сонда жеңілдік емес та осы да. Кім ұрса да соған көмек береді деген болмау керек. Хаммесін бірдей көріп, бір көше ғой, бір көшені қолына қоюымыз керек та. Бұл ешқандай нені үйреніп шықпаған да, үйреніп шықпаған және алдына келе бергеннен кейін асыл келе бер. Бір зат істеп берсе келе береді екен ғой деген не болған да. Енді ламшкіні көшесінің несі үшін сұраған? Өзі үшін емес. Өзі үшін емес. Көшесі үшін. Енді өзінің жайының шипірін сұрамай тұрып, ламшкіні сұрап тұрып тұр. Адам деген сәл болса да инсаппен болу керек. Президентіміз айтады, оғыры бол, не бол, инсаппен бол дейді. Құр айтылмаған. Президентіміз не болып тұр? Осы қанша мынадай кентәмейленгендерді жәрдем берейік, кентәмейленгендерді азайтайық деп